Hey, ben Nisar'ın mısın? Tapis кисек бүгін біздер Гринидегі ойындағы екі бакты көрсетемін. Bir бакты кейбіреулер баяғыдан біледі, Гринид қатып дейтін, одан басқа екі бак бар екен, ішінде көрсетемін. Жаңа жазып алған. Ұнаса лайк басып кетіңіз, ұнаса кетпесеңіз. Şimdi tova, şimdi burada. Tekne işte biz. Freezer kavala tutarak biz koyuyoruz biz. Green'e oynuyor bilmiyorum. Bilmiyorum. Oynamını yapıyorum. Freezer'ı mı yapıyoruz? Давайте. Катива манда, блин, так блин. Dostlar көрсететін боламын. Гринид қалай қатырдығын көрсетпей қоюға да болады. Оны бәрі біледі достар. Гринид қатыру үшін. Мысалы бүйтіп далаға шыққан кезде сен маған видео ұнатып сол деп бірдеңе деп жазсаңыз комментарияға осының қасына келеміз и мына жерде отырамыз, қатты жақындаймыз да осы жерге тақаламыз и тұрып кетеміз. Стопқа қойып істеген жоқпыз. Сенбейтіндер болса осылай ананың астына кіріп кетесіздер достар, мен стопқа қойып істеген жоқпын. Шынымды айтайын. Бар қой. Грейни артыңыздан қуалап қоятқан кезде осы бакты қолдансаңыздар болады. Енді достар, бірінші қараңыздар, мен дейтін Уэсли қасына келіп жақындап тұрамын да тұрып кетемін, осылай шығып кететін яқты. Және де біздерде екінші бак. Есіктерді ашып кіреміз. Гринид. Коробкаларды кішкене жылжытамыз. Бітіне аяққа дейін жылжытсаңыздар бак істемей қалуы мүмкін. Осылай жақындаймыз. Осылай тұрып кетсеңіздер. Мен осылай астына кіріп кетуге болады, достар. Көрдіңіздер ме? И осының Гриниддің қайда жүргенін барлығын көріп алсаңыздар болады. Керемет баг емес пе? Қарасаңыздар, шегірдің бүкілін көріп біздер дейді. Достар, көрдіңіздер ме? Видеоға ұнаса лайк бассаңыз, міне біз үстімізде жатыр, мен аулап достар, бүйтіп осылай любой қалаған жерден шығуға болады. Және видео ұнаса лайк бассаңыз, біздер бактар